Күндердің күні пайғамбарымыз сапарлап жүріп, қатты ашығып шөрілгеннен бір қойшы арабтың үйіне түседі. Ол кісі мықтығып қонақ қылады, қойын сояды, суын береді, сүтін береді, бүкіл тойдырады. Содан пайғамбарымыз қызметіне риза болғаннан, Мадинаға келсең, бізге кел, біздің үйге түс деп шақырып кетеді. Сол уәдесіндей бір неше уақыт өткеннен соң әлгі араб кісі келеді, қойшы кісі. Пайғамбардың үйіне қонаққа келгеннен сахабалардың бәрі үйіліп қалады. О, пайғамбар бұл кісіні өзі үйіне шақырған адам деп. Содан біраз тамақтанып, жанына қал күйін сұрап, көңіл күйі орнына келгеннен соң ойлаңшы, сондай үлкен кісі үйіне қонаққа шақырғаннан соң сыйсыз сияпатсыз жібере ме? Қазақта да бар. Қуыс үйден құр шықпайды дейді. Қонақ келгеннен соң бұл пайғамбардың әдеті екен. Үйіне қонақ шақырса, ол кісіні бос шығармайды екен. Сосын сұрайды. Бауырым, сұра дейді ғой. Сондағы әлгі жігіттің сұрағаны не деп ойлайсыз? Менің көлігім нашар еді, көлік бер дейді ғой. Жарайды, көлік бергіздіреді. Сұра дейді. Сөйтсе, шапаным нашар еді, тозып тұрған еді десе, шапан беріңдер дейді. Енді біткен шығар деп, үшінші рет сұра тағы да дегенде, қой бағып жүретін итім қартайып еді, сол ит сұрап едім дейді. Күшік боса жақсы. Пайғамбарымыз айтады басын шайқап. Сен Мұса пайғамбардың заманындағы кәрі кемпір сияқты да болмадың ғой деген екен. Сонда бір сахаба тұрып айтады, «Я Расулалла, ол қандай кемпір, ол қандай кісі екен» дегенде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады. Мұса пайғамбарымыздың заманында бір кемпір кісі туралы айтады ғой. Мұса пайғамбар сол өзінің Бәни Исраил қауымына пайғамбар болып келіп, Фирауынға қайта-қайта барып, қайта-қайта барып, ақыры қайтуға рұқсат алады. Сол рұқсат алған кезде Алладан бұйрық келеді. Ей Мұса, Жүсіп пайғамбар осы жерден өткен және өлерінде менен сұрап кеткен, менен кейін пайғамбар келіп жақсы адамдар келсе, менің өлігімді бұл жерде қалдырма, өзіменен алып кетсін деп менен сұраған. Бұл аманатын мен саған тапсырдым, соны орында дейді. Сонымен Мұса пайғамбар Жүсіп пайғамбардың қабырын сұрастырады, ешкім білмейді. Ақыры бір кісі хабар келіп айтады, бір кемпір кісі бар, көпті көрген, жасы өте үлкен кісі, сол кісіден сұрайық дейді. Алдына барады, сөйтсе Мұсаның өзі кемесе айтпаймын дейді. Сонымен өзі келеді. Сосын айтады, қайда ол кісінің қабыры дегенде, менің сұрағанымды бермесең айтпаймын дейді. Мұсаға айтып тұр. Сосын Мұса айтады, иә, тауып беремін. Не керек сізге? Енді ойлаңызшы, енді жасы 90, 100-ге келген қария не сұрайды? Айтыңызшы, не сұрайды енді? Мүмкін, білмеймін, бір қызметші сұрар, енді ары-бері суымды, шайымды тасып беретін бір қызметші бер дейтін шығар. Бір енді білмеймін енді. Бірақ ол кісі ондай болмайды. Әлгі кемпір кісі айтады, жәннатта сенің көршің болғым келеді дейді. Басқа еш нәрсе керек жоқ дейді. Мұса пайғамбар бұны үлкен іс көреді. Әшейін бір пайғамбардың қабырын тауып беріп, жәннатта маған көрші болса. Басқа нәрсе сұра дейді. Қалған нәрсенің бәрін беремін, мынадан басқа дейді. Маған басқа нәрсенің керек жоқ, мен өмірімді, жасарымды жасап, асарымды асаған адам, маған еш нәрсе керек жоқ басқа дейді. Берсең осы, бермесең кете бер. Соменен Аллаға жалбарынады, «Я Аллахым, басқа білетін адам жоқ па» дегенде сұрағанын тіле дейді. Сұрағанын тіле. Содан Мұса алейхиссалам қолын жайып, «Я Аллахым, мана пәленшенің қызы, пәленшені жәннатта менің көршім ет» деп дұға қылады. Сөйтеді де әлгі кемпір кісі барып су жиналып тұрған бір құдықты көрсетеді. Соның суын алып тастаңдар дейді, суын алып тастайды. Соның астын қазыңдар дейді, қазады.
соның астынан Жүсіп пайғамбардың қабырын алып шығады. Сонда пайғамбарымыз айтады, әлгі арабқа, сен сонда Мұса пайғамбардың заманындағы әйел құрлы болмадың ба дейді. Бір ит сұрадың, ат сұрадың, шапан сұрап кеттің ақыры. Енді қызметің бітті, сау бол деп орнынан тұрып кеткен екен пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Бауырлар, біздің өміріміз қысқа ғана өмір.